Сәлем, сәлем. Сәлем, сәлем. Сәлем, сәлем. Біз бүгін сіздерге, сіздердің сұраған, қайта-қайта сұраған видеоларыңыз холодильникке обзор жасаймыз. Холодильниктің ішінде не бар? Қызық. YouTube-та көп қой ондай контент, я барлығы холодильнигін көрсеткісі келеді. То есть көрсетеді, и барлығы оны көргісі келеді. Маған да ұнайды біреудің алған продукция, просто не алады екен, қызық не бар екен, мен де соны алып көрейін, жеп көрейін, или холодильникте не қалай тұрады екен, маған қызық. Мүмкін сіздерге де қызық шығар, сол үшін біз бүгін түсірейік деп шештік. Өйткені қазір Анель екеуміздің қолымыз бос, және біз кеше продукт алғанбыз, ішінде шамалы заттар бар кезде түсіріп алайық дедік. Әйтпесе күнде ондай болып тұрмайды. Иә, кеттік бізбен бірге холодильникке, барып қайтайық. И бірден айтып қояйын, холодильнигімізде күшті ерекше американский тамақтар жоқ, кәдімгі өзіміздің жейтін қарапайым тамақтар. Және жаңа кішігірім продукт алып келгенмін, оны да сіздерге көрсете саламын. Мүмкін қызық болар. Кеттік пе? Кеттік, холодильникті ашамыз. Так, сіздерге холодильникті Анелюк таныстырады, то есть Анелюк екеуміз таныстырамыз, ал мен оператормын. Кеттік, холодильникті ашамыз. Сөйтіп есігінен бастап таныстырайық, иә. Есікте барлықтарыңызда сондай шығар, обязательно дәрі тұратын шығар. Бізде осы жақта дәрілер тұрады, бірақ мен әлі салып үлгерген жоқпын. Дәрілер нақты коробкада тұр, соларды алып реттеу керек. Ішінде свечалар бар еді, мә, ертерек салу керек. Сосын одан кейін жұмыртқалар, как всегда білесіздер, жұмыртқалар. Жұмыртқаны жақсы көреді Анелюк, күнде азанда именно құрылған жұмыртқаны жақсы көреді Анелюк, ал Аяна асылған, суға асқан жұмыртқаны жақсы көреді. Жарты жұмыртқаны неге салып қойғанмын, оны азанда қуырамыз, асамыз, в общем, таусылады. Келесі фрутоняне. Келесі біздің холодильниктен обязательно табылатын нәрсе, ол табылатын тағам, ол фрутоняне. Именно фрутоняне жақсы көреді Алихан. Агушаны білмеймін, может, екеуі бірдей шығар, бірақ Агушаны онша жемейді де. Фрутоняне қатты жақсы көреді. И бізде ұнатамыз фрутоняняны көп алып қоямыз осылай. Бірақ бұны кейбір кезде мына қыздар жеп қояды ғой. Таласып. Майонез бен кетчуп, тағы да майонез, тағы да кетчуп, барлығында бар шығар, мұжылып қалған майонез, мұжылып қалған сгущенка деген, барлығының холодильнигінде бар шығар. И Қазақстан шоколад. Екеуі алғанбыз кеше, оны қыздары жеді, бүгін жегісі келмеді. Ой, қатты жақсы көреді осы Қазақстан шоколад. Негізі ашылау, бірақ қыздар қатты жақсы көреді. Бұны да көп аламыз, біз көп алуға тырысамыз. Мына барлығын бірден жемейді. Шаймен. Келесі. Сұлай ойнап жүріп жейді. Келесі неде? Рядта. Кюрят деймін. Астында сүт тұрады. Бұл анамнауға пайдаланамын, мен көп пайдаланбаймын негізі. Мынандай салат жасайын деп алған едім, екеуі алдым, біреуін жасадым, біреуі әлі тұр. Мына сүт алғанбыз, ұнамай қалған. Тұр, бұны қамыраштам, қолым бүлініп қалды мынадан. Қамыраштам деп қойып қойдым, мынаны сүт тоже ұнамай қалды, қамыраштамыз. И біздің ішетін майо. Майо болмай қалған кезде осындай сүттер алғанбыз да, и олар тұр. Мен бұдан қамырашты бауырсақ пісіремін. Міне, бізде майо, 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 майо және майо тұр. Мен қазір самсадан фарш шығарып қойдым, самсаны көп-көп жасап қоямын, морозилькке салуға шығарып қойдым. Келесі біздің сүйікті йогуртымыз. Қыздардың жақсы көретін йогурты, кеше біраз көп алғанмын, бүгін сол екеуі қалған. Бірақ бүгін уже кеш болды, жемейді, құдай қаласа ертең жейді, аппетиттерін қашырып жібереді. Тәттіні көп жеді. Милковой мен Марс. О, давай осы жерде көрсетіп жіберейін мен сіздерге. Мен өткенде мынандай ыдыс алғанмын. Мынау деген енді күшті ыдыс. Ашып көрсетейін, сен мен түсірші енді. Мынаны ұстай тұр, мен прям көрсетіп жіберейінші, осыдан жіберейінші. Ыдыс деген. Өткенде алғанмын мынандай ыдыс. Мен бұны екеулік деп ойладым да, ала салдым ыдыстар үйіне. Сөйтсем бұл төртеулік екен, бір сәлейді, ішінде төрт несі бар екен. Оңай ашылады да, и прям күшті. Оңай жабылады ше, ауа кірмейді ішіне. Любой затты салып қоясың. Енді төртеулік болғаннан кейін мен оның біреуін конфет құртқа арнап қойдым. Біреуін конфетке арнап қойдым. Шаймен ішуге. Қыздар өздері қалаған кезде жейді, енді прям көп қып берем деп айтамын, енді арасында көп жемеңдер деп айтамын. Ал құрт холодильникте бізде тұрады, өйткені күшті болып тұрады, қатты болып, сосын бір
салқын болып. Құрты маған ұнамайды ашшы ол. Я, кешек алған құртымыз әнілікке ұнамай қалды, кішкене ашшы ол. Так, я, биос. Бізде обязательно холодильникте биос. Майо-майо, біз бұдан каша жасаймыз, қыздар пісіріп жейді. Ану, сүтке батырып салып жейтінді нутелла ма? А, жо-жоқ, нестле? Нестле. Сондайды сүтке салып жейді. Нестле ше, атын ұмытқалым яқтым. А, Несквик, Несквик. Атын ұмытқалым, оны пакетиктен алып, наған салып қоғам ба бірден. Оған да бір ыдыс керек, қыздар көп жейді осыны. Осындай жейді сүтке салып, сол үшін сүтті көбірек алып қоямыз. И шайменде күшті кетеді ғой осы майо деген. Так, біз керісінше кеттік, негізі төбесінен астына кету керек еді. Ну, ладно, астын көрсете салайық енді. Астында бізде ас қабақ, мен ас қабақты ертең картошкамен қуырамын, жартысын осылай тағы да холодильникке салып қоямын. И менің сүйікті жемісім. Алма, банан жартысын аяққа жуып, салып қойып қойдым. Алманың қалғанын аяққа қойып қойдым, көбірек алғанмын ғой, прям күшті, розы ғой алма. Иісі бар, әдемі алма, кепроланалардың иістері жоқ қой. Так, бұнда бізде осындай алмалар тұрады. Бұл жақта обязательно сәбіз тұрады, капуста тұрады. Чеснок, сәбіз. И чеснок, мынау уже туралған капусталар. Бұны мен борышқа жартысын пайдаланғанмын, енді жартысын тағы пайдаланам. Құдай қаласа. Так, астынан кеттік. Мынау кеше влогта көрдіңіздер ғой, астына жасап қойғанымды. Мә, айтыңыздар, күшті болып тұр ғой, таптаза болып, иә, мынау өзіме ұнайды, ашқан кезде прям приятно. Келесі, так, мынаны айттық. Келесі бізде кәдімгі май, сары май обязательно. Сүт. Міне, сүттің ыдысында обязательно сүт тұрады. Күнде бұны пісіреміз. Жұмыртқа. Иә, келесі не? Анелектің бойы іште ма? Нутелла бүгін. Нутелла. Бұны біз бүгін алдық. Нутелла әлі қыздар жеп үлгірген жоқ. Новый ашылмаған. Бұны біз бүгін алдық. Бүгін новый сметан алдық. Анау уже таусылып тұрған алдыңғы сметана. Алихан келатыр маған. Алихан, мен видео түсіріп жатырмын. Аякөштің сүйіктісі. Келесі аякөштің сүйіктісі жүгері. Сүйіктісі дейді. Білесіздер ғой, аякөш жазда жүгері жеймін дейді, мындай піскен жүгері, қыста осындай жүгері жеймін дейді. Жақсы көреді. Біздің аякөш жүгерін просто мынаны алып қасықпен жейді. Бірақ мен жартысын салатқа қосым деп тұр, ерте салат істеген деп тұр. Ана жұмыртқаны пісіріп, картошканы пісіріп. Сгущенка. Мында да бізде сгущенка тұр. Мынаны тауысу керек. Сығып-сығып ішіндегісін шығарып. Әнде әдістің тағысы. Колбаса. Міне, мына жаңағы ыдыстың кішкентайы. Ең кішкентайы осы. Мен осылай колбасаны турап салып қоямын. Сосын алып, жаңағы бутерброд жасайды. Қыздар нанға салып жейді. Сосын осылай ыңғайлы ғып турап қоямын. Обязательно колбасаны. Нутелланы айттық. Міне бізде томат. Тоже әлі ашылған жоқ, өйткені мен де қолдандым бүгін соңғы томатты, соңғысын. Бұл творог, бұны қыздар жемейді, бұны тек қана мама жейді. Бұл жолы мен шоколад қосылғанын алдым. Может, жейді шығар қыздар шоколад қосылғанын. Майонез. Бұнда тағы да майонез. И төбесінде обязательно пирог. Кеше ана торттар таусылды, сосын бүгін біз пирог алдық. Бүгін емес, бұны кеше алғанбыз. Бұл бізде айтайын, так, магнумнан алдық. 1248 теңге, 8 теңгесі бар екен, 48 теңге тұрады. 1248 теңге тұрады. Так, енді жейтін шығар қыздар кеше ана тортты. И бізде обязательно холодильникте тұратын. Тағы андай ыдыс. Я, мынау өткендегі алған ыдысыма қоймайтысың. Сондай риза болдым ғой осыны сатып алғаныма. Мен негізі именно осы капустаны салам деп алғанмын. Әкелме өзім қоям. Именно осы капустаны салам деп алғанмын мен осы ыдысты. И екеулік деп ойладым. Сөйтсем ішінде төртеулік қой. Ең кішкентайына сіп секімді. И мынандайлары бар. Прям төртеу ғой ісінде ше ме күшті. И біздің ең сүйікті салатымыз. Мен нанға батырып көремін мына салатты ше. Бірақ өзім істемеймін, мен кәрістателерден сатып аламын. Мен бүйтіп қасықпен жемеймін, мен нан батырып жеймін. Мә, айтыңыздаршы, күшті ғой мынау деген иә. Мне не надо. Макаронмен, пловпен жеймін. Тек мен нан батырып жегенді жақсы көремін. Анелю, күттей-күттей жейді енді, бірақ жемейді бұлар оны.
Біз папасы екеміз жейміз. Алихан маған жылап отырмыз. Келесі. Кел деп отырмыз. Қол болса. Мен мынаны жеген кетті. Бізде аяқта тамақ бар. Үші тамақ тұрады мынаның ішінде. Сонымен сосын толады ғой холодильник. Тамақ тұрған кезде, иә. Колбаса. Колбасаны, может, көбірлеріңіз жемейтін шығарсыздар, жеуге болмайды, жемейміз, анау-мынау деген сияқты. Бізде кейде сондаймыз ұстап кетеді, ойбай, колбаса жемейікші осы, жемей қояқшы деп, бірақ бәрібір жегіміз келеді, сағынамыз, сонымен өстіп аламыз арасында. Арасында болғанда қалай. 2-3 күн демаламыз да, сізін аламыз, өйткені білмеймін мен, колбасасыз басқа не жеуге болатынын. Идеяларыңыз болса, айтыңыздар тағы да. Колбасаның орнына жақсы не жеуге болады. Құрамы жақсы, құрамын қараймын, обязательно ішінде ешкалар болса алмауға тырысамын. Жаңағы қыбыны-быдың мөрі болса тырысамын алуға. Так, енді холодильникті көрсеттік, давай морозильникті көрсетейік. Бізде осындай холодильник. Но мен аппетитімді ашып отырмын мына капуста. Өзі толып тұрған ғой, азақ. Ой, бай. Сен оны аша алмайсың, әкел. Бұндай еттер. Мына пакетке салып-салып дайындап қойған ғой, асатын, неғылатын, жаңағы қуырмашқа деп. Мындайынан да мысалы осылайынан дайындап қойған еттер бар. Ашуға қажет жоқ шығар, иә, еттер қатып қалған. Мынаны деген еріту керек қой, мына холодильникті еріту керек. Гуми холодильникті ерит. Окей, окей, ертем. И астында сары май. Жайлау. Өткенде видеодан көрдіңіздер. Скумбрия қалғаны кішкентайына супер балық тұр мына мен аяқ аннелек жемейді деп ойласам сөйтсем жеді ұнады ма саған кішкене мына холодильникке шығып тұр осылай сындыр есігін сындыр есігін мынау ашыған қамыр осылай сақтап қойғанмын аламын да бауырсақ пісіре саламын сыр пиццаға қолданатын осындай кішкентай кішкентай сырлар пиццаға қолданамын мына салат мына енді салатқа келмейді бұны жұмыртқамен қуырамын салаттан қалған так мынау май май мұнда мантыдан қалған қамыр мантыға пельменге жасауға болады мұнда сүтсейді сүтсейді қалған кішкене ғана құстарға жасап кетуге болады так кішкене фарштар бар мияқта бар фарштар мияқта бар мынаы қолдан тартылған фарштар фарштар бар мыақта кішкене ғана қазы бар бұны мен баға қосам сол кезде әдемі дәмі шығады мыақта фарш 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 және тағы фарш еще менде морозильникте обязательно самса тұрады сосын көп тефтелей тұратын самса деген байып қапты дайын тұрған самсалар мен бірақ шығарып қойдым и фарш шығарып қойдым қазір анау самса еріді самса жібіді сол самсадан самса жасаймын қалай болып кетті самсаның қамырынан самса жасаймын еще осындай біздің холодильник айтпақшы ұмытып кетіппіз ғой біз баста айтуымыз керек еді ғой достар бізге тіркелдіңіздер ма тіркелмесеңіздер тіркеліңіздер лайк басып дәл осы жерде бізге лайк басып кетіңіздерші ұмытпай кәне кім баспады давай давайте лайк басыңыздар ұмытып кетпеңіздер дизлайк баспаңыздар бізге лайк басыңыздар ал бүгін мен не алғанымды көрсетейін бүгін жоқ ол суреттерді көріп жүрген шығар бүгін көріп жүрген шығар деп күнде біздің үйге қонаққа келгенде қылып айттым ғой деймін кәдімгі өзіміздің семейный суреттер бүгін продуктіге барғанбыз продуктіге барған жоқпыз бүгін боже бүгін жолай алған заттарымды көрсетейін біздің жақсы көретін хорс балды екеу алдым өйткені жақсы көреді чипсы сияқты ғой қытырлатып жей береді давай басынан бастаймыз сұлтан кәдімгі сұлтан Яшкино. Кадымга Яшкино. Кадымга маски, макси чай, кадымга нан, кадымга булочка. Светан мен жейміз. А я кош жемейді, біз Анелюк екеміз жейміз. Біз мафиямыз, иә? Екеміз, екеміз, екеміз. Екеміз именно булочканы, осы ай булочка күшті. Осы именно ай булочка күшті. Ай булочканы
сметанмен жеген жақсы көреміз. Кәдімгі салфетка и кәдімгі шай. Мына шайды білмей, мен новыдан алдым. Қалай болады екен көремін. Ішіне ручка шығады деп тұрған үлік. Ішіне ручка шығама шықпай ма көрсетеміз сіздерге бір блогта. Біздің блогты қалдырмаңыздар. Сол үшін бізге тіркеліп қойыңыздар осы ручка үшін десе. Қой, әдемі. Деп, әдемі көрсе. Кәдімгі печенье, кәдімгі прайник. Кәдімгі печенье, кәдімгі прайник. Мынау тап сгущенное молоко екен. Күшті напішінай деген сүтке. Ану шайға батырып, әңметіп, шайға батырып, жібітіп, жеген сүтке батырла. Манай каша. Плова. Так, мәжі де дрож бар. Мынау приправ бар. И мандай. А, мынау ачуреш сіздерге. Өткенде папамыз әкеп берген. Осындай қағаздың. Нақта. Мындай түрін әкелген. Мынау деген жабысып мазан алды. Май жақсамда, самсамда, пирожкиімде өшім жабысып қалды. Е, өзім қолданатын осы еді. Сонымен осыны барып алдым жана. Күйіп кетті манадан. Ше, мынау деген жабысып мазан алды. Ішінде бар әлі. Құш деп мынаны барып алдым. Осы жақсы. Жабыспайды да. И мынау қыздарға подаркіні жаңа жылға өзіміз жасаймыз. Төртеу алдым. Подаркі заттарын алып қойған. Аязаты алып қойған. Тойыс аязаттан мына кісілерге. Соларды саламын. Лента алып қойдым. На всякий случай керек болады деп та подаркілер жасауға. Осыларды ішінен салып. Білмеймін не тақылдап жатқан. Анау не шығар? Макси чай шығар. Ішіне салып. Жасап беремін. Готовый сатып алғанша өзің жасаған күшті ғой. Екі подарка жасаймыз. Біреуін бір күні, біреуін жаңа жылда. Үшін көреміз. Еще қыздар распаковка жасайды. Я ішіне қандай сыйлықтар шықты. Мамасы не салды көреді. Сіздерге де көрсетеміз. Біздің видеоларды жібермеңіздер. Деп, әр видео, әр сөзде айта береді. Осындай. Осындай видео шықты. Бізде осындай обзор шықты. Кішігірім. Кішігірім без. Нормально? Нормально. Бізге тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қойыңыздар, бізді қолдап кетіңіздер, пікірлеріңізді жазыңыздар, біз барлық пікірді оқимыз, бізге өздеріңіздің идеяларыңыз жазыңыздар, қандай видео көргілеріңіз келеді, соны жазыңыздар, біз оқимыз, а, мынау жақсы екен, давай осыны түсіретеміз. Бұл видеоныңда сіздердің жазған идеяларыңыз, холодильникке обзор жасаңыздар, анау-мынау деген, о, давай-давай жасайық деп бізде жасадық. Олай біз бізге лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, тіркеліп қойыңыздар. Келесі видеода кездескенше. Все, пока, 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 пока. Я тебя люблю, я тебя люблю. Да, екем шерексе. Я тебя люблю, я тебя люблю. Жеті табы. Мен сені сүйдім, тауқ кепеде, сен бесен сура, тауқтар куә. О, боже.